Барлықтарына салам, балдар! Сендермен бүгін мен, Клэфи. Және де, балдар, бүгінгі видеода мен камбэк жасаған болатынмын, яғни мен МКП-ге қайтадан келген болатынмын. Енді мен қайда болдым және де МКП-ден кеткеннен кейін не істедім, соның барлықтарын мен келесі видеода айтатын боламын. Енді готе менің арнама тіркеліп, колокольчикті басып, баяғыдай лайктарыңызды басып отырсаңыздар, менде мотивация оянады. Сол кезде мен сіздерге күнде видео шығарып тұруға тырысатын боламын. Енді сол, енді айтайын дегенім сол. Енді мен жаңа имидж сатып алған болатынмын сіздер үшін. Менің осы МКП-ге келген себебім, мен қателеспесем, Шефикс па, сол баланың бір видеосын қарап отырғанда, комментариясында 10 шақтыдай бала «Клефи, оралшы, пж» деп жазып кеткен екен. Енді ол Шефикс деген бала мен жайлы шығарған екен тоже, «Клефи қайда болды» деген сияқты. Енді мен сол подписчиктердің айтқанын жасап, міне, достар, мен МКП-ге келіп отырмын. Енді мен баяғы подписчиктерімді сатпаймын. Енді қазақ МКП комьюнитиді бірге дамытатын боламыз, достар. Орыстарға біздің кім екенімізді дәлелдейтін боламыз. Енді ойлайтын да шығарсыздар, енді Клефи дамып, қайтадан каналын сатып жібереді, анау мынау деп. Бірақ та, достар, олай болмайды, мен до конца дамимын. Мен осы МКП-ге келгенде бір мақсат қойған болатын: мен осы МКП-де 1К подписчикке жетпей қоймаймын деп өзіме мақсат қойған болатынмын. Және де мен ол мақсатымды орындамай, ютубтан кетіп қалдым. Енді осы подписчиктердің айтқанын оқып және менің осы МКП-ге не үшін келгенім есіме түсіп кетті. Содан кейін мен қайтадан МКП-ге келіп отырмын, достар. Енді мен давайте баяғыдай қолдап, 500 подписчикке тездетіп жеткізіп тастаңыздар. Сол кезде мен өте қатты қуанышты боламын. Енді маған көмектескен балдарға үлкен рахмет. Енді маған Шалкер, Мәтжан, тағы да басқа ютуберлер көмектесті, соларға үлкен рахмет. Енді каналым жоқ болса да, каналым енді бар ғой, подписчигі аз болса да, көмектесіп жүретін роднойларым болса, жақсы ғой, балдар. Енді айтайын дегенім осы. Енді солай, балдар, енді сол осындай оқиға болды. Енді мен МКП-ден себепсіз кетпеймін деген сөз беремін сендерге, иә. Енді біз давайте базамызға телепорт жасаймыз. Және де, блин, че за мына ешек мені қамап қойыпты? И не істейді мынау? Мені өлтіреді, походу, да. Давай, давай, ұрып тастаймыз. Енді, балдар, келесі видео 20 лайктан кейін шығады. Өте тез тез шығарып тас, шығарып деппін ғой, жинап тастайық. Давай, давай, ұр, ұр, ұр! Ей, блин. Окей, достар, сендермен бүгін болған мен, Клефи. Амандықта жүздескенше, давайте, достар.